Қазір мыңдаған қызмет түріне электронды түрде қол жеткізуге болады. Бұл тұрғындар үшін өте ыңғайлы екені сөзсіз. Осы тақырыпты талқылауды біз студияда жалғастырсақ, бүгінгі қонағымыз цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі ақпараттық технологиялар саласын дамыту департаменті директорының орынбасары Арманбек Тілеубаев мырза. Арманбек Кеңесұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Президент мемлекеттік және қаржы қызметтерін цифрландыру ісінде айтарлықтай табысқа қол жеткізгенімізді айтып өтті. Осы орайда еліміз қуаты күшті суперкомпьютер құрауға кіріскенін мәлімдеді. Осы суперкомпьютер деген не? Осыны айтып кетсеңіз. Енді қазіргі уақытта жаңа технологиялардың дамыған заманы ғой. Осы оның ішінде мына жасанды интеллект дейміз қатты қарқынды дамып жатыр. Соған байланысты қазір біздің отандық компаниялар, стартаптар және отандық ғалымдарда, ғылыми институттарда осы суперкомпьютерге бір қажеттілік болып отыр. Өйткені суперкомпьютер дегеніміз жаңағы үлкен қуатты жылдамдығы қатты деректерді ақпаратты өңдейтін есептеуші машина ғой бұл. Үлкен бұл сондай жоба. Сондықтан бұл қазір біздің отандық стартаптар болсын, жаңа компаниялар болсын, Қазақстанда болмағасын, шетелдегі басқа да елдердің сол компьютерлерінен супер жүгінуге, соларды пайдалануға өздерінің ұсыныстарын білдіріп отыр. Сондықтан біз мемлекет ретінде қазір сондай жасанды интеллект саласында осындай еңбек жасап жатқан компанияларға, институттарға, ғалымдарға сондай бір біз жағдай жасауымыз керек. Сондықтан мемлекет басшысы осындай бізге алдымызға тапсырма қойып отыр. Сонда суперкомпьютер деген ол жасанды интеллектіні қолдануға мүмкіндік беретін суперкомпьютер. Иә, сол жасанды интеллект арқылы бір шешімдерді жылдам арада, тез арада үлкен деректі, үлкен ақпаратты өңдей алатын, бір 10 жылға кететін ақпараттарды сол секундына, минутына жылдам өңдеп, үлкен ауқымды шешім қабылдап, жаңағы көмек беретін сондай бір құрал деп айтуға болады. Жай енді қарапайым тілмен айтсақ. Ал осы суперкомпьютерді онда қолданыс аясын кеңейтуге жалпы жасауда қандай шаралар атқарылып жатыр? Иә, қазір кезде сондай біздің алдымызда міндет тұр. Қазір біз мынау Біріккен Араб Эмираты дейміз, сол жақтағы әлемдегі енді озық G42 деген компания бар. Әлемде осы суперкомпьютер және жасанды интеллектпен сонымен қазір қарым қатынас жасап жатырмыз, келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Сол компания арқылы біз Қазақстанда осы Орталық Азияда бірінші рет осы үлкен бір суперкомпьютер орналастыру бойынша, жасау бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бастап кеттік сол жұмысты. Жаңа айтып өттіңіз ғой, президент пәрмен берді деп, иә, осы ғалымдарға суперкомпьютерге қолжетімді болу үшін, енді одан бөлек компанияларда да қолжетімді болады деді. Ол қандай компаниялар, осы жөнінде айтып өтіңізші? Иә, қазір айтып отырсақ, қазақстандық жасанды интеллект бағытындағы компаниялар бізде уже бастап кетті жұмыстарын, уже біраз жыл. Бұны айтатын болсақ, Серебра деген бар біздің стартап, бұл жаңағы адамның жүрегін емдей зерттейді, өзі жаңағы ақпараттар арқылы. Сосын мынау Сергек деген бар, iLabs деген де бар, Хиксвилл дегендер бар. Бұлар үлкен жобаларын уже пайдаланып, уже қазіргі кезде өзінің нәтижелерін көрсетіп жатыр. Серебряны айтатын болсақ, қазір шетелге өзінің өнімдерін шығарып, шетелдегі жаңағы елдерге өзінің қызметтерін кіргізіп жатыр. Сергекті алайық қазір мынау қауіпсіздік бойынша. Сосын жаңағы iLabs дейміз, басқалар осындай жұмыстарын бастап, енді мемлекет біздің міндетіміз оларға бір басқа шетелге жүгінбей, өзіміздің отандық жаңағы ғалымдарға, қызметкерлерге, мамандарға сонда бір жағдай жасауымыз керек. Өйткені өзіміздің сол суперкомпьютерді пайдаланып, өзінің шешімдерін жаңағы жылдамдатып, тез жаңағы бұл суперкомпьютер деген жаңағы ауа райын болжауға да, жаңағы химия саласы болсын, биология саласы болсын, жер қойнауындағы жаңағы байлықтарды білуге, ертерек білуге, оның қандай жағдайда дамитынын, судың қалай тасқыны болсын, соларды бәрін біліп отыруға бұның үлкен маңыздылығы бар. Ел экономикасына болсын, және әлеуметтік дамуға болсын. Өйткені бұл Қазақстанның бәсекелестігіне алдағы уақытта бұл әсер ететін жағдай болайын деп тұр. Жалпы жасанды интеллекті қолдану аясын кеңейіп жатыр күннен күнге. Ғаламдық бәсекелестік өте жоғары. Біз сол бәсекеге төтеп бере аламыз ба? Жалпы егер де өзімізде шығарсақ сол жаңағы айтып отырған суперкомпьютер. Иә, бұл сол
жанагы басекелестикте кой әлемдик соған сол бағыттағы жұмыстардың бірі деп санауға болады. Үйткені бізде жанагы электр қуат күштері бар, мамандар бар, жана инфрақұрылым деген бар. Сондықтан енді жанагы осы салада жұмыс істейтін компаниялар, осы саладағы стартаптар, осы саладағы мамандар бізде бар. Сондықтан біз оларға сондай бір жағдай жасасақ, бұл жаңағы жаңа бір серпін береді деп ойлаймыз. Өйткені бұл біздің ғалымдар да осы салада үлкен институттар бар, ғылыми зерттеу бұны күтіп отыр деп айтуға да болады. Ал табысшаға қалай болмақ? Суперкомпьютерден түсетін. Жаңа бір шама компаниялардың атын атап өттіңіз. Солар егер қолданысқа енгізіп жатса. Енді бұл сөз жоқ бұдан да. Бұл енді бүкіл жаңағы зерттеушілер де жаңағы өзінің шешімдерін жаңағы бір суперкомпьютер арқылы іргелететіндерге бір үлкен бір эффектіміз ғой жаңағы бір серпін берейін деп отыр. Сондықтан бұның несін қазіргі кезде даже өлшуге де айтуға болмайды. Өйткені әлемдегі сарапшылардың несі талдауы бойынша осы 1-2 жылда бұл салаға 1 триллион доллар ақш доллары және инвестиция салайын деп отыр дамытуға. Сондықтан біз бұл жаңағы әлемдік тренд дейді ғой. Бұдан жаңағы бәсекелі мемлекет болу үшін бұдан қалып қоюымызға болмайды. Президент экономиканы цифрландыру ісін жалғастыру және жасанды интеллект технологиясын кеңінен қолдану аса маңызды екенін атап өтті. Осы салада қол жеткен басты табыстар жайында жаңа біршамасын айтып өттіңіз. Мамандар жағынан қалай? Мамандар жағынан. Мамандар жеткілікті ма? Иә, мамандарды енді бір жеткілікті деп айтсақ та болады, бірақ біз бұны жаңағы жасанды интеллект енді жаңа келіп отыр ғой. Біз сол бойынша жаңағы біз білім жаңағы оқу ағарту министрлігі бар, жоғарғы оқу министрлігі бар, өзіміз жаңағы неформалды образование дейді, неформалды білім жағында мектептерді жаңағы жеке мектептерге жаңағы заказ беріп, бізде Техорда деген бағдарлама бар. Былтырдан бері 2 жылдың ішінде 6000-дай не бердік, тапсырыс бердік, соның ішінде осы мамандар да бар. Өйткені біз жаңа технология кірген сайын біз мамандарды дайындап отыруымыз керек. Жаңағы шетелде де болашақ арқылы да біз тапсырыс беріп отырмыз, бірге жұмыс істеп отырмыз. Қазір өйткені бұл технология кірген сайын біздің мамандар дайын тұру керек. Жақсы. Жақсы. Ең бастысы көштен қалып жатқан жоқпыз, иә, бұл салада. Иә, сол үшін жұмыс жасап жатырмыз. Иә, сол үшін де мемлекет басшысы сондай бізге міндет қойып отыр, алдымызға сондай бір бағыт-бағдар беріп отыр. Жақсы. Біздің студиямызға келгеніңізге рахмет. Қонақта болған цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі ақпараттық технологиялар саласын дамыту департаменті директорының орынбасары Арманбек Тілеубаев. Хабарымызды жалғастырамыз.